Қаратөбе ауданының әкімі есеп берді. Жиында атқарылған жұмыстар, биылға жоспарланған іс-шаралар айтылып қана қоймай, тұрғындардың ұсыныс-тілектерін тыңдауға басымдық берілді. Көтерілген мәселе көп. Олардың ішінде кіреберіс жолдары мен инженерлік желілерді жаңғырту, ауыз су қондырғыларын орнату, әлеуметтік нысандарды жөндеу сияқты түйінді мәселелер бар. Аудан тұрғындарының тұрмыс-тірлігі төрттілікпен байланысты. Былтыр мал саны артып, салада өндірілген өнім көлемі 10 миллиард теңгеге жуықтады. Бұл 20 жылмен салыстырғанда 2 миллиард артық. Жан-жақты қолдау шаруашылықтың ширауына себепші болуда, дейді аудан әкімі. Аудан шаруашылықтары өсімдендіруге 802 миллион теңге инвестиция салса, мемлекет тарапынан 492 миллион теңге, оның ішінде мал шаруашылығына 258 миллион және инвестициялық салымдардың шығындарын өтеуге 238 миллион теңге субсидия төленді. Асыл тұқымдарға қара және қой малының селекциясы мен тауарлық малды тұқымды түрлендіруге аудан шаруашылықтарына 147 миллион теңге демеу қаржы төленді. Алайда аудандағы агроөнеркәсіптің дамуына тежеу болып отырған мәселе де көп. Соның бастысы кадр тапшылығы. Аталған түйткілді көтерген Құсайын Мұқанов жергілікті колледждің маман даярлау ісін сынға алды. Көлді жарысқанда қуанған болатын. Механизатор, сварщик, повар бәрін өзімізден аламыз. Оказывается, он сатей вот. Вот сушили в охватан студентеры, то были бил сварщик охса, келесі тракторист, а повар охот, а бра алсы университет охтаны ему сады кем. Бра бір күнге бір адамды біз жұмыс қалымай етіміз. Колледждарға 300-ден бастап 700 миллионға дейін жолда береміз. Бізде қаражатын. Қайсыларының түлектері расында мамандық бойынша істеп жатыр. Қайсылары басқа жұмыспен айналысып жатқан қазір мен уже тапсырма бердім, тексеріп жатыр. Егер өзіңіз сияқты басқа шаруа қожалықтардың басшылары жиналып сөз алсаңыз, қандай мамандық керек, қандай керек емес, оқу үдерісі қайсысы дұрыс, қандай мұғалімдер жақсы істеп жатыр, қайсылары жай істеп жатыр, оны өздеріңіз отырып айына бір рет жиналып өздеріңіз шешім қабылдай аласыздар. Тағы бір маман жетіспеушілігі сезіліп отырған сала денсаулық сақтау ісі. Қазіргі таңда ауданда орталық ауруханадан бөлек 18 медициналық мекеме қызмет етеді. Онда 22 жоғары білікті дәрігер мен 117 орта буын қызметкер бар. Соған қарамастан дәрігер тапшылығы айқын сезіліп отыр. Бізде мысалы ауыр полицияға баратын болсақ, бір жақсы бір маман жоқта емдейтін, мысалы сен соқыр шек болсаң, сен емдейтін даже хирург та жоқта, саған направление береді басқа жаққа, Оралға, сондай болады. Маманды дайындауға мәселе жоқ. Сондай талапкер тапсаңыз, біз қаражат бөліп, оны оқытамыз. Бірақ ол ертең мұнда келіп міндетті түрде 3 кем дегенде 5 жыл, қанша грант бойынша 5 жыл ма? 3 жыл жұмыс жасау керек. Сондықтан балдарыңыз болса, медик боламын деген мархабат айтыңыз, аудан арқылы біз қанша керек грант бөліп береміз. Былай шыны керек ауылдарға барғысы келетін медиктер қазір аз, олардың жалақысы көп қазір. Мені сұрайды ғой, қайда қаражат кетіп жатыр бюджеттен. Соңғы 3 жылда осындай әлеуметтік салаларға біздің бюджетіміз 62 миллиард. Есептік жиында Ханкөл, Шөптікөл, Сулыкөл сияқты елді мекендерге кіреберіс жолдарды салу, Шағаш пен Ханкөлдегі әлеуметтік нысандарды жөндеу мәселелері көтеріліп, электр қуаты мен газбен қамтудағы келеңсіздіктер айтылды. Барлық сұрақ жауапсыз қалмады. Ал саралжындық Серік Уәлиденовтің айтуынша, ауыл халқы әлі күнге таза суды құдықтан тасып ішіп отыр. Биылғы көктем аудан тұрғындарын біраз әбігерге салғаны белгілі. Әсіресе Шалғын ауылы тасқын судың астында қалып, біраз отбасы баспанасынан айырылды. Осы ретте тұрғындар қиын сәтте халыққа жан жақты көмек көрсеткен облыс басшылығына алғысын білдірді. Көмектесеміз, ол айтқанда апаттық әбігер жағдай, бірақ су келгені өте жақсы, яғни биыл шөп шығады деген сөз елді өңірді малмен қамтып отырған ауылдардың бірісі, сондықтан баршаңызға табысты жыл тілеймін. Есептік жиыннан кейін облыс әкімі мен басқарма департамент басшылары аудан тұрғындарын жеке мәселелер бойынша қабылдады. Рауан Дәли, Рүстем Мишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.